Ақмола облысында былтыр өндіріс орындарында 26 оқыс оқиға болып 4 жұмысшы қаза тапты. Ал дәл осындай көңіл көншітпейтін көрсеткіш биылғы жарты жылдықтың ішінде ақ тіркеліп отыр. Бұған енді тағы бір оқиға қосылды. Тау жыныстарының астында 12 сағат бойы жатқан экскаваторшы жігіт қазір ауруханада жағдайы ауыр. Дәрігерлер 30 жастағы жұмысшының екі аяғын бірдей кесіп тастауға мәжбүр болған. 21-ші шілде күні таңертеңгі сағат 8-дер шамасында экскаваторының үстіне тау жыныстары құлаған жігітті құтқару жұмыстары кешке 7-ге дейін жүргізілген. Бірнеше арнайы техникамен 30 шақты адам жүріп, жас экскаваторшыны тастардың арасынан әрең алып шыққан. Аталған оқиғаға қатысты бүгін құзырлы органдар журналистерге арнап брифинг өткізді. Құтқарушылар құтқару жұмыстарының неліктен ұзаққа созылғанын түсіндірсе, фабрика басшылығы экскаваторшы Мадияр Төлеубековті далада қалдырмайтындарын жеткізді. Айтуларынша, зардап шеккен жұмысшының барлық шығындарын өз мойындарын алмақ. Біз қазір протез іздеп жатырмыз. Ресейде Германия мен Израильдің сапалы протездері бар екен. Соны алдырамыз. Мадиярға пәтер керек болса, пәтер сатып алып береміз. Жұмысқа да орналастырамыз. Тағы бір айта кететін нәрсе, бұл жерде Мадиярдың еш кінәсі жоқ. Ол өз жұмысын талапқа сай атқарып жатқан. Ал Ақмола облысындағы жағдайдан тура бір күн бұрын Шығыс Қазақстан облысының Риддер қаласында да дәл осындай оқыс оқиға болған. Ресми орындардың мәлімдеуінше, Долинный кенішінде түнгі ауысымда 30 жасар бұрғылап үңгу маманы қаза тапқан. Алайда оның көз жұмуына нақты не себеп болған әзірге белгісіз. Кейбір ақпарат бойынша жұмысшыны жүк тиеу көлігі басып қалған болуы мүмкін. Аталған факт бойынша сот алды тергеп тексеру амалдар жүргізуде. Ол Қылмыстық кодексінің 277 бабының 2-ші бөлігінші бойынша тіркелген. Қазір оқиғаның мән-жайын тексеру бойынша шаралар қабылданды. Еңбек инспекторларының айтуынша, жұмысшылардың өліміне алып келетін оқыс оқиғалар көбіне осындай тау-кен кәсіпорындарында орын алатын көрінеді. Ал Ақмола облысындағы Мадияр Төлеубеков зардап шеккен алтын өндіру фабрикасында 2011 жылы бір жұмысшы жұмыс барысында қаза тапқан болатын. Дамир Берікұлы, Эльмира Ахметова, Анатолий Полянный, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.